Ал Грузияда нанның бағасы бірден 10%-ға көтерілді. Кәсіпкерлер басты азықтың бұлай күрт қымбаттауының себебі ұн бағасының өсуінен деп отыр. Толығырақ келесі материалда. Әлемдегі бидай бағасының өсуі Грузияда нанның қымбаттауына әкеп соқты. Себебі бұл өнім түрінің 90%-ы елге шетелден импортталады. Төлем доллармен жүзеге асырылады. Оның үстіне лари бағамының құлдырауы шығынға батырып отыр. Нанның барлық түрі қазір 5-10%-ке қымбаттаған. Біздің компания өз ресурстарын пайдаланып, нанның бағасын бірнеше ай бойы өсірмей келді. Бірақ әлемдегі бидай құнының тұрақталатынын түрі жоқ. Қазір бір қапының бағасы 47-50 лари тұрады. Тамыз айында ол 33-35 лари болып еді. Сондықтан компания өзінің барлық өніміне бағаны көтеруге мәжбүр. Грузин өндірушілерінің айтуынша, ұннан бөлек қаптаушы материалдар, нан дайындайтын арнайы құралдар және елдегі жанармай бағасы да қымбаттаған. Нанның қымбаттауының белгілі себептері бар, бірақ ірі және шағын наубайханалар бәрі бірдей оның бағасын 10%-ға көтергенде сұрақтар туындайтыны анық. Себебі компаниялар онды бір елден алмайды. Олардың бірі Қазақстаннан, енді бірі Ресейден, ал үшіншісі Украинадан жеткізеді. Яғни шығында әртүрлі. Ал заңға сәйкес өндірушілердің бағаны бірдей өзгертуі заңға қайшы. Сондықтан мәселе бәсекелестік жөніндегі агенттікте қаралуы керек. Грузин үкіметінің басшысы да осындай пікірде. Мамука Бахтадзе нан бағасының өсуі жөнсіз бәсекелестіктен орын алды дейді. Осыған байланысты тиісті органдарға мәселені тексерді бұйырған. Ал әзірге Грузия тұрғындарына көнбеске амалы жоқ. Алайда нан тоқаш дайындаушы компаниялар болса, алдағы уақытта оның бағасы тағы қымбаттауы мүмкін екенін айтып отыр. Бахтоптаева, Тати Джанибагашвили, Шалва Сурамилашвили, Хабар 24, Грузия.